Бүгін біз ұлттық статистика бюросының мамандары, волонтерлар осы жәрмеңкеге келіп, халық санағынан өту бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Барлықтарыңызды халық санағынан өтуді сұраймыз. Қазіргі таңда Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 600 мыңдей адам санақтан өтті. 400 мыңға жуық адам онлайн өтсе, 200 мыңнан аса адам дәстүрлі түрде санақтан өтті. Біз Астаналық сауда орталығына келдік. Мұнда қазір халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Егер халық санағынан өтем деушілер болса, мұнда онлайн санақтан өтуге көмектесеміз.